Сәлем, достар! Қазір біз Түркістандағы Олимпик орталығындамыз. Мұнда түрлі секциялардан бөлек тренажерлік зал және тіпті қонақ үй де бар дейді. Ендеше, не барын бірге барып көрейік. Кешеннің негізгі бөлігін ауданы 2320 шаршы метрді құрайтын 1000 орындық әмбебап зал алып жатыр. Сондай-ақ шағын футбол, баскетбол, гандбол, волейбол ойнауға арналған алаң мен үстел теннисі залы бар. Орталықта түркістандықтарға арналған кәсіби сапалы құрылғылармен жабдықталған тренажерлік зал жұмыс істейді. Бұл кешендегі ең күшті жер ол бассейн. Жүзу алаңы 9 жолақтан тұрады және ол барлық олимпиадалық стандарттарға сай. Сондай-ақ бұл жерде 300 орынға арналған трибунасы бар. Тіпті спортшыларға арналған массаж бөлмелері, сауна және 40 орындық кафе де бар. Кешендегі тағы бір маңызды орын ол Проспорт медициналық орталығы. Проспорт медициналық орталығы спортшылар мен жергілікті тұрғындарды заманауи медициналық жабдықтармен оңалту және диагностикалау бойынша кәсіби қызметтер көрсетеді. Ал қазір мен осы комплекстің қонақ үйіне келдім. Мұндай керемет қонақ үйді басқа жерден көрдіңіздер ме? Осылайша, бұл спорт кешенінде оқу жаттығу жиындарын да өткізуге болады. Қонақ үй жеке тұрған ғимарат. Ауданы 1950 шаршы метрді қамтиды. Екі орындық 42 бөлме бар, яғни барлығы 82 адамға арналған. Міне, олимпиадалық орталықта кез келген түркістандық түрлі секцияларға қатысып қана қоймай, денсаулығын жақсарту үшін бассейнге және тренажерлік залға бара алады. Осындай көп функционалды кешен Түркістанда орналасқан.